Жастық шақ қазіргісін ғана ойласа, кемел жас бүгінгісін де, бұрынғысын да, болашағын да елеусіз қалдырмайды. Жасық шақ өкінішпен өседі, қайратты қарт тыныш өмір кешеді. Жастық кез толассыз елту, ақыл ой безгегі. Жас кезде қателесуден қорықпалық, қайта солардан сабақ алалық. Қартайғанша қателесумен өмір өткізуден сақтасын. Жастық шақ ерлік жасар кезең. Жастық жиһандағы ұлы тылсым. Жасында көргені жоқтың, өскенде айтары жоқ. Қайран жастық, жастық. Бәлкім сенің ғажаптығың бәрінде тындыра аламын деп ойлау мүмкіндігінде болар-ау. Болған шақтың өз сұлулығы бар, өз қызуы, ұшқырлығы бар. Жасында тырысқан, қартайғанда қуанады. Ақиық қыран қартайса, жас тағалайдан тепкі жейді. Жастық адамға бір-ақ рет беріледі. Мұның басқа кезеңдерден ерекшелігі барлық әдемілік атаулымен асқаралы мұратқа бір табан жақындығы. Жастық шақ әсем зат, оны жастардың оңды-соңды шашуы қылмыс. Адам өмірінің биік шыңы жастық. Жастық армандамаса, адам өмірі бір нүктеде қатып қалар еді. Міне содан да жастық қиялының жарқ-жұрқ еткен қабығы ішінде ұлы-ұлы мұраттардың дәні көзден таса, құпия өсіп өніп шыққан ғой. Жастық арман, бұл сенім, бұл ерлікке құштарлық, бұл әрі лирика, әрі романтика, бұл болашақ жөніндегі үлкен жоспарлар, бұл болашақ атаулының бастауы. Суарған семсер секілді, жастықта жатпа жайраңда. Кәріге жігітшілік жараспайды. Жаста өтер, бірте-бірте кәрі өтер, баянсыз бұл жалғанның бәрі бекер. Жаһанда мәңгі жасар жан жоқ сірә, кетеміз, кетті келер, тағы кетер. 15 жас құйын жауған желмен тең, 20 жас дауыл ұрған көлмен тең, 30 жас ағып жатқан селмен тең, 45 аю аспас белмен тең, 75-те өр көңілің жермен тең, 80-де селкілдеген шал боларсың, 90-да 80-ге де зар боларсың, 100-ге келсең дүние қызығынан күдерің дүз, өлмей тірі жүргенге мәз боларсың.